Ол шілік төзек, шил өзек, байырғы сай, байырғы сай, мен өскен қайыңды сай деп жырлаған ақын. Ол дүние бір қырсық жол, жесір жүрек деп жазған жазушы. Ол баян жүрек деп баспас алған жан. Ол тегеурінді де тынымсыз еңбектің адамы. Армағайын бағдарламаның бүгінгі кейіпкері Арасанбай Естен. Сәлеметсіз бе, аға, қалыңыз қалай? Аллаға шүкір. Хош келдіңіздер. Рахмет, аға. Бүгін енді өзіңізбен сұхбаттасудың сәті түсіпті. Өте қуаныштымыз. Жалпы сізді балалар жазушысы ретінде жақсы танимыз. Қазіргі қалам алысы қалай? Мен қосқанаттымын. Ағаларым сөйтіп айтады. Поэзия, проза да жазған балалар бар. Берсер патшалығы деген, мына прозалық әңгімелер, повестер. Осы кітап үшін халықаралық алаша деп сыйлығын алдым. Сондықтан да болар, көпшілік сізді балалар жазушысы ретінде жақсы айтады ғой, ақын. Мына біздің батыр бабалар деген бұл поэзия, балаларға арналған, өлеңмен жазылған. Мына балалар, балалар түгіл біз өзіміз енді ғана бастадық қой. Батырларымызды, хандарымызды оқымай келдік қой бұрын. Сондықтан өзіміз білгенді ұрпақ білсін деп кітаптардың атын осылай. Біздің батыр бабалар кітаптың өзі айғайлап айтып тұрсын деп, балалар батырларымызды, бабаларымызды білсін деп. Былтыр жылдың аяғында 5-ші кітабымыз шықты, оның аты «Көне кенттер күмбірі». Орта ғасырда біздің Қазақстан жерінде болған керемет өркениетті қалаларды білмедік, оқытпай келді ғой, ешкім жазбады. Кеңес дәуірінде оны білген жоқ қой, Сарашық, Сауран сияқты. Саяхатшылардың сөзі бар екен, сол орта ғасырларда. Батыста Париж, шығыста Сарайшық деген. Парижмен бірге болған қала ғой, демек, өркениетті. Сол көне кенттер күмбірі, сол бір тарауы түгіл өлкетану мектебі деп аталады. Екінші тарауы табиғаттану мектебі. Табиғат, бала табиғатты білу керек, жан жануар бар, жұмбақ бар оның ішінде. Балалардың жанрлары ғой, балалар әдебиеті. Төртінші тарауы жаңағы салауаттану. Ол жаңағы біздің спортшылар, спортпен айналысу, қалай өсу керек бала өзін өзі. Ол баласы бар, қыз баласы бар, өздерін қалай тәрбиелеу керек, салауаттылық. Енді балаларға әйтеуір ғибратты бір танымдық дүние жазғым келеді ғой, кітапты да солай шығару керек. Содан кейінгі бір айта кететін жағдай, мына балалар кітабы балалар тартатындай 4 бояуда болу керек. Енді бұл қазіргі біздегі үлкен бір мәселе, проблеманың бірі деп айтуға болады, иә? Айтып та жазып та жүрміз сол. Иә. Енді сіздің кітаптарыңыздың тақырыбының өзі кітаптың ішін ашып тұрады да. Мысалы, біздің батыр бабалар деген, одан бірден түсінікті ар жағында не бар екен, иә? Жасыратыны жоқ, мысалы, кітап дүкендеріне кіріп, балаларға бір балалар кітабын алайық десек, қазақша біздің жаңағы жазушылар жазған кітапты таппаймыз, бәрі аударма. Аударма болғаннан кейін ол өзге мемлекеттің жаңағы идеологиясын, саясатын насихаттайтын, оның менталитетімен таныстыратын кітап болады ғой. Ал енді сіздің кітаптарыңызда, жалпы сіздің әріптестеріңіздің кітаптарын қалай, қайдан табуға болады? Мен енді жазушылықпен, ақындықпен бірге 35 жыл болады. 11 жыл журналист болдым да, Қапал аудандық газетінде. Мен 35 жыл баспагер болдым. Баспагер болған соң кітаптың қыр-сырын ішке көкіне істейміз ғой, бәрін білемін. Соның кейін бізге баспаға неше түрлі ата-аналар келді, сұраныс, солардың сұранысын зерттейміз ғой. Бір күні бір әйел ана келді де, бір мынандай А4 бетке ноталар түсіріп алыпты. Мынаны ксерокс бар ма, көбейтіп беріңізші деп. Оны шақты. Оны не қыласыз десек, ана мектепте балаларыма ылғи орыс пәніне орыс әйел береді екен әннен қазақша өлеңіне үйретпейсің десек сендердің қазақтарың балаларға жазбайды деп айтты деп ана кісі ашуланып кеп содан кейін біз бар кітап жинап бердік оны кісерекс емес мынандай кітаптар бар содан кейін көбейттік міне нотасыменен музыкадан сабақ беретін нелер білетін шығар деп сөйтіп жүріп астанадан айсұлу тани деген қарындасымды таба алдым балаларға жазатын композитор екен екеуміз одақтасып 4-5 кітап шығарып тастадық керемет ол ана неге қатыстық тәуелсіздік толғауы деген конкурс барысында екеуміз 2-3 рет 2-нші орын алдық 1-ші орын алдық әйтеуір жүлдесіз қалмаймыз қатыссақ
Керемет. Содан кейін ары қарай кітап шығардық. Таудай болып өсеміз деген. Болды бірінші кітабымыз, мынау екінші кітабымыз, Отан ана жер бесік. Содан кейін жазушы баспасынан кетіп, бәрі жекешеленіп кеткен соң өзім баспасын Баян жүрек деген. Баян жүрек деген. Баян жүрек баспасынан шығып жатыр мына кітаптың бәрі. Енді жаңа сұраққа оралсақ, кітаптар қай жерде, жалпы қаншалықты қолжетімді? Қай жерден сатып алуға болады? Мысалы, мен сияқты аналар, кітап осысы мен сатылуы қиын болып жатыр ғой. Бізде қазір сұранылмасам 10 мыңнан асты асып кеткен мектеп бар. Қазағы бар, осыз барылыз. Ал қазіргі кітаптың, жаңа менің көнекін түркен бір соңғы күмбір деген кітабының соңғы таралымы, тиражы 5-6 мың. Бұрын 2 мың, алар 2 мыңмен шықпан. 5 мыңға да тәуба дейміз ғой. Ал бірақ жаңа мектептің өзіне жетпейді, қазақ мектебіне, көрдіңіз? Содан кейін ол мына мемлекеттік тапсырыспен шықты ма, ол кітап дүкеніне түспейді. Өздерін тарататын орындар бар, мектептер жаңа айтып отырмын, кітап мектеп кітапханасында. Сол кейін өздерінің жаңағы мына ұлттық кітапхана бар, үлкен-үлкен кітапханалар бар, сонда ғана болады. Бұл ұйымдастырудағы кемшіліктер ме? Қалай ойлайсыз? Иә, мына біз айтып та жазып та жүрміз, балалар кітабы балаларға арналған жаңа. Кемінде 10-15 мың данамен, таралыммен шығу керек. Өйткені енді біз баяғыны көріп қалдық қой, айтсақ енді ана социализмді көксейді деп ойлайды. Біздің тұңғыш кітабымыз 10 мың данамен шықты, бірінші кітабымыз. Екінші кітабымыз 20 мыңмен шықты, үшінші кітабымыз 30 мыңмен шықты. 30 мың деген массовый тираж дейді, ол кезде қаламақында екі еселенеді. Өзі танымал жазушы болды деген сөз 30 мыңмен шықса. Ал қазір енді 2 мың, енді 5 мыңға да тәубе дейміз. Бірақ жаңағындай арнаулы дүкендер жоқ. Енді біз бірнеше ұсыныс жаздық. Кітап артық шықса, 15 мыңмен шықса кітапханаларға кетсін жарайды. Ал ар жағында бір 5 мыңды дүкендерге таратса. Онда керек адам балады, ала іздеп тауып алады ғой деп дүкенде тұрса. Аға, енді жаңа Баян жүрек баспасы деп айтып жатырса, ол Баян жүрек деген сіз туған мекеннің аты. Таудың аты, иә? Енді балалық шаққа оралайықшы, қалай өстіңіз? Жалпы балалар жазушысы өте осы шығармашылықтың ішіндегі ең бір қиын сала деп білемін. Себебі балалардың ойына жететін, балалардың түсінігіне, танымына лайық жазу үшін ол адамның бір бала күнгі бір мінезі ма, қасиеті ма, болмысы ма болу керек шығар, иә? Сізде қалай болды? Бала күннен қалыптасады ғой бәрі. Баян жүрек деп айтып қалдыңыз, Баян жүрек деген тау, Қапалы деген ауылдың тура қасында тиіп тұрған Баян жүрек. Ілияс Жансүгіров атамыздың тау сүгіреттерінде бар Баян жүрек. Сол Баян жүректің қасында осы Алатаудың сілемі өтеді. Мен Қойшының баласын, сол тауларда өстім. Бала кезім бәрі сол тауда. Баян жүрек баурайында деген екінші кітабының аты Баян жүрек баурайында. Өйткені мен бала шағым сол Баян жүректің баурайында өстім. Қойшының баласы болған соң қыстауы бар, күзеуі бар, көктеуі бар, бәрі Баян жүрек. Жаз жайлап жаңағы Алатауға шығамыз. Ілияс атамыздың өлеңдеріндегі сайын бөлек салқын бел, суығы ұрып тұрар, аласұрып. Қымыздың сол жайлаудың ішкенкісі бәйгеге қосады өзін таң асырып дейді мысалы. Бұл керемет жерлерді бала кезімізде өстік. Соның бәрі әсері болады ғой. Бала кезімізден тіпті мектепке бармай тұрған кезде әлі күнге дейін есімде менің. Мен 60-шы жылы ғана бардым мектепке. Анау сол 59-шы жыл болу керек. Оғандай мынандай қалың үш кітап келді біздің үйге. Ағаларымыз оқиды. Сөйтсек 58-ші жылы ақталған екен ғой. Ілияс Жансүгіров, Бейімбет майын, Сәкен сейтін, үш арыстың кітабы. Содан оқиды жаңағы. Әкеміз риза болады, салқын белің анау, сайын бөлегің мынау деп бізге көрсетіп, қалай айнытпай береді деп, бір күптен қалай сөйреді деген деп. Сөйтіп бала кезден өзі өнерге өлең жазуға, поэма жазуға сөйтіп, ана әкеміз айтқандай бізде сөйтіп ақын болсақ, бізде айнытпай сөйреттесек деп өстік қой енді бала кезде. Балада жаңа тура Баян жүректің қасында Қапал деген аудан орталығы болды. 60-шы жылы сол жерде малшылардың балаларға арналған 8 жылдық мектеп интернат ашылды. Мен сол мектепке 8 жыл сол мектепте оқыдым. Тура Баян жүректің қасында Қапал дегенде өзі тарихи уез қаласы болған, верныйдан бұрын салынған педучилище болған кезінде сол жерде өстік. Сол жерде ұстаздар да мықты болды. Ұстаз жақсының ұстанымы мықты дейді. Ұстаздарымызда әсіресе әдебиеттен берілген ұстаздар.
Сол кісілердің әсері болды. Содан мектепте жазып, оқып жүргенден бастап жаздық қой, сонда ағайлар, әдебиеттен беретін апайларымыз мұны өлеңді берші деп, не жіберіп, аудандық кәсіпке жібердікізіп, аудандық кәсіпке шығып жүрді, 5-6 оқып жүргенде ақын баладан бастадық мектепті. Ол кезде бір жақсы нәрсе қабырға кезетін шығарады балалар өздері. Өздері редактор болады, өздері сөйлеп апта сайын шығаратын, иә? Иә. Сол қабырға кезетінде редактор болып, содан қалыптасты. Аудандық кәсіпке шығып жүрді, кейін-кейін облыстық кәсіпке де шығып жүрді өлеңдеріміз. Бала күннен армандадыңыз ба бұл саланы? Жоқ әлде ол кезде бұл саланың қаншалықты терең екенін түсінбедіңіз бе? Түсінбегенім мен жаңа айтып отырмын, бала кезден ясстай болсақ деген көкейде бір арман тұтанды ғой. Ясстай жаңағы жерді суреттей білсек, мына кереметті елге жеткізе білсек деп. Содан кейін бір үлкен нәрсе, анау қойшының баласымыз, қазақ ортаның өзі қазақ орта болды да дәстүр салт керемет сақталған. Әке шешеміз де үлкен кісілер. Үйге қонақ келе, жаған отырған қонаққа ол бала шылапшын мен алып жүріп, қолына су құяды ақсақалдар. Ақсақалдар отырып бата береді. Бәрі бата берген соң өзінің әкеме құя ма еді? Неше түрлі бата болады ғой енді? Айтқаныңызға сайсын. Ең соңында өз әкеме отырады. Әкем біреу мұғалім болды дейді, біреу ғалым болды дейді. Әкемнің аузынан жазушы болды деген сөз шығады. Сол маған қатты әсер етті де. Әке аманатын орындау деген өзі кішкентай кезде сол көкейімде қалып қойған бір ұшқын жазушы болу керек. Содан журналист болдық, жаза бастадық. Ақыр-ақыр жаңағыдай шыға бастады. Әкеміз қуантып, жазушы болады деп, жазушы боламын деп талпынып жүрміз ғой. Облыстық газет, республикалық нелерге де бірен саран шығып жүрді. Содан газет түсіп жүр, газеттің жұмысы аудандық газетте. Жұмыс қиын енді. Кадр жетіспейді. Ол кезде мынау ғана менің жұмысым деп отырмайсыз бәріне. Кім жоқ соның орнына істеп кетесіз. Ана баспаханаға да түсіп кетесіз, қарбайды, кезексіз боласыз. Макет сызу керек болады. Сөйтіп жүргенде арасында жазасың ғой енді. Өзімді өзім сынағым келді. 20-ға келіп қалған кезім. Бір көкейімде жүрген, бала күннен тағы да, бала күннен көкейімде жүрген бір тақырып бар. Ол, біз асуда тұрған, жеріміз асуда тұр. Бір мерген ақсақал бар. Кішкентай кезімде бір-ақ рет көрдім ана кісіні. Қаршығада ғана батыр дейтіндей керемет емес, бірақ көз өткір отты. Сол кісінің бәрі мерген дейді, батыр дейді. Ал былай неге шықсам, басқа жаққа шықсам, біздің ортадан шықсам банды дейді. Маған осында осы айтқан жер, неге бір жерде батыр, бір жерде банды болады. Ал бүйтіп енді оқи бастағаннан кейін шындықты жазу керек, әдебиет шындықты жазу керек деп оқытады, оқып жатырмыз. Негізі ол кісіні зерттемеу керек. Неге ол кісі банды? Неге батыр деп жазбаймыз? Мен алғашқы көлемді повесім осы кісі болды. Әрбір жазған шығармаңыздан бір тереңдік ұғуға болады, иә? Мысалы, дүние бір қырсық жол деген хикаятыңыз бар, иә? Енді ол бір рет оқыған адам, ол бір жастарға бір түнекте бір шамшырақ секілді бір шығарма шығар, иә? Ал бірақ мен ол шығарманы оқығанда ұққаным бір орыстандыру саясатынан аман қалған бір бірен саран қазақтың бір тағдыры секілді көз алдыма елестетті. Жалпы бұл шығарманың желісі қалай жазылып еді? Негізі ол басып өзім мен басымдан өткерген дүние. Тек ана жаққа барған жоқпын, қалып қойдым. Әскерде Украинада болдық, сол кезде как раз бам салынып жатқан кез, үгіттейді. Танкист болдық. Сендер класс, ол кезде классқа кәдімгідей ақша төлейді. Екінші класс жүргізуші, механик жүргізуші деген не бар. Сонымен бәріміз үгіттеп, сол кезде комсомол деген бар, керемет партия деген. Сендер мен дивизиядан үш айлық конкурс курсынан өтесіңдер, бітіруге 6 ай қалған. Ауылды сағынып жүрсек, аналар үгіттейді. Үш айдан өтесің, сен офицер боласың. Ана жаққа барып саяси жетекші боласың жаңағы менің бамның құрылысына. Болмаса тіпті ана мен жақсы білесің, тигашай деска, тигаш деген бола ғой жүр. Сонымен не тасисың, айлығың деген ол кезде ақшамен қызықтырады. Званиемен қызықтырады. Ауыл жаққа барсаң не болып кететінін білесіз енді. Кетіп қалған жігіттер болды, ақшаға қызығып бір жігіттер. Сол жігіттердің бір екеуінің тағдырын естіп қатты қарымыз ашып, содан ауылында да амалсыз бірдеңе түрткі болады ғой.
Алана жакта бирге жүргөн жана дос жигит ана кейипкер бокс жигит менен досум биз. Аа, ол прототип. Мен де бокс менен айналыштым. Мен экөөбүз чемпион болдук 72 жылы күздө. Дивизияда чемпион болдук. Ана жигит дивизияда чемпион болгондон ары карай неге жарышка жиберем? Экөөбүз тез жүргөн жок. Жарайт, мен казак деп элемеген жок. Ана орус жигит деп. Кривой рок. Onu da cibirmedi. Onun orunda ken generaldın bir balası ötüp gitti. Ana o sodan gelince kattık bölüp su bambağa gitti kaldı. O niyal kaldı durumunda. O semiyasını diye jağdayı zikret etti. Erten gün öyleydim. Ben askerden barsam. Ana okurka barsam kandidat korvayım. Спорт шеберлиген кандидат деген физкультурный техникум бітірген мен бірдей. Мен барып ауылыма, заводтар бармақты, жаттықтырушы болар едім. Анамды асырар едім, әкесі жоқ, сондай семьясы сондай. Содан сөйтті де ақшам керек, бамға кетіп қалды. Ақыры ненің артына түсіп кетті де, ішкіш болып кетті. Демек, өмірде бұл шығарманың прототипі бар. Жалпы шығармаларыңыздың бәрінде прототип бар ма? Жоқ, әлде бір қоғамдағы оқиғаны елеп екшеп, содан ой түйіп жазасыз ба? Бәрібір бір адам тұрады. Көкөйіңізде бір адам тұрады. Yani, сүреттесеңіз де бір адамға елестетіп отырып сүреттейсіз. Ондай бар. Жаңағы ана алғашқы повесім аты Шырғалаң. Жаңағы Шырғалаңға түскен жаңағы банда атанған ақсақал ғой. Ал мынада жаңағы әскердегі достарым екеуі. Ал жесір жүректер. Жесір жүректе бір әгі тәуелсіздік алсақ та бір әлі де сол орыстың құрсауынан шыға алмай жүрген бір қазақ. Pazar, rıngışın sistemi dedik ki soğuk soğuk indik kez mi? Onda da ayelimin kayıta cırası, kayıta kosulu düzgün çıkıp benim kurstasım mı? Kulaş Şahistan idi. Ben el hazır, yalnız asılır. Ömür Zakım kayıp tüken baktığa çalışır. Kezinde akım bu. Kurstasım. Ekinci kursta okup zirgün de Markum Burum Gali, Burum Gali ağamız sabah verildi. O kısa soğusunun Қабылдау комиссиясы төрағасы болып отырғанда түскенбіз біз. Ой, менің жігіттерім бәрі ақын, ақындар көп екен деп өлең оқытық қояды. Сол жағы Өмірзақ жатқа оқиды өлеңді. Сол дауысы керемет. Ана кісі қызығып, келесі сессияға өлеңдерімді алып қойшы деп. Сол сондай мақтауға түстім, ол үшінші курстан кейін кетіп қалды. Аудандық кәсіпте жүрмей білмейді, кішкене керек болды. Кейін келді енді кейін. Бірақ ол өлеңді қойып прозасы мықты енді жаңа кітаптар шықты 90-шы жылдың ортасында келдім әйтеуір кейін келіп қосылды журналистігі де мықты жаңағы 90-шы жылдарды соның шатқаяқтап жүрген кезі ғой жаңағы прототип жаңағы жесір жүректегі оның да прототипі жесір болып жүрген соның келіншегі өзіміз қосып едік ана сол не жүргенде келген соң таныстырып бір дастарханда отырып кейін ол да сол біресе келіп біресе кетіп қиын заманды көтере алмайтын адамдар болады ғой. Жақсы, енді жалпы адамды жазушылыққа алып келетін жаңағы өскен топырағы, өскен ортасы, иә тәрбиелеген отбасы деп айтып жатамыз ғой. Енді әрбір жазушыға немесе жаңағы ақынға, жалпы шығармашылық адамға барған кезде өзіңіздің төл туындыңызды оқып бересіз бе деген бір сауал қоямын. Себебі автордың өлеңін өз аузымен тыңдау бұл жаңағы жүрекпен оқылғанмен тең деп санаймын. Жалпы өлең оқисыз ба? Кейінгі кезде шығармашылығыңызда қандай жаңалық бар? Мүмкіндік болса, қазір бір өлеңіңізді бір кемшілігім өлеңді жатқа оқи алмаймын. Мен бір өлең оқып берейін енді. Тыңдайық, мархабат. Айттық қой қиындығын. Қысқа болу керек, нұсқа болу керек. Балаға ақыл айта бергеннен көріп, абылайдың кім екенін балаға бір төрт шумаққа сыйғыздым деп ойлаймын мен өзім. Соны оқып берейін. Мына орыстың әгі. Арғы атасы тәуекел тепкелдік дегенмындай жазбасы бар екен жаңағы эпиграф алдым да басқа ұлт қой енді 18 ғасырдағы хандардың ішіндегі ең мықтысы орта жүз ханы абылай деп 1771-1781 деп хан болған кезін көрсетті ол жаңағы орыстың жазбасынан алынды ғой ары қарай өзіміздің деймін абылай аңсағаны азат күн абылай ханы қазақтың арасты жиып бір туға арнасын бұзған азаптың
ар ұжданын қайраған ата салтқа бай бабам, ақ кезге көтеріп, ардақтап хан сайлаған. Арыстандар, арыстандай айбаттер, ақыл асқан қайраткер, ақ туының астында ата жауын жайраттел. Алталаштың ұраны, ақ иығы қыраны, Абылайдай болып өс, азат елдің ұраны. Кеп байқалады. Керемет. Жалпы енді жазушылардың шығармалары ел алдында жүреді, иә? Ол оқылады дегенде жаңағындай мысалы талданады деген сияқты. Бірақ олардың жеке өмірі, мысалы, отбасы туралы көп айтыла бермейді. Сондықтан енді әңгімені отбасына қарай бұрайықшы. Енді отбасы, Құдайға шүкір, бұл ел қатарлы отбасымыз бар. Ертерек үйлендім ғой деймін мен де, сол 23-24 жасымда үйлендім. Оның бір жақсы балалар ертесі еді екен. Күләш деген жұбайымыз бар. Үш баланың ата-анасымыз. Екі қыз, екі қыздың ортасында бір ұл бар. Бәрі Құдайға шүкір қызметкер, бірақ енді бәрі қоятын көп сұрақ. Дәстүрлі сұрақ қой, жолыңызды қуған бір бар ма деп. Жолымды қуған ешқайсысы жоқ. Ұлым кішкентай кезінде балдырға қайнеге ақырын-ақырын жазып жүрші еді. Мен өзім асабаны бауылығым келмеді. Ол кезде бір қиын заман болды ғой, журналистика деген бәрі қараң қалып жатқан сияқты көрінді де маған. Менің ұстанымым былай болды. Ол талант қайда да талант. Оны мен сүйремей-ақ, мен өзіме-ақ, егер ертең басқа мамандық алсын, бірақ талант қоймай жұлқынып шықса, ол тіпті жақсы болады. Жазушы боламын десе. Мамандығы керек, мысалы, Олжас Сүлеймен. Мысалы, геолог мамандығы. Көп енді ондайлар. Мен өмір қиналып көрген жоқпын. Аз жазам өзі. Төпеп жазуды ұнатпаймын. Өз Алла береді, уақыты келеді. Жазамай жүрмін деп те қиналмаймын. Бос жүретін уақыттарым көп болады. Жүрем. Бірақ ойсыз жүрмейсің. Енді түс көресіз бе? Түс көрем. Түсті өте сирек көрем. Бірақ өзім жорлайтын түстер сирек. Бір түсімді айтып берейін сізге. Мектеп бітіріп 70-ші жылы қазіргі журналистика факультетіне экзамен тапсырып болдым. Конкурсқа өтейін деп жатырмын. Түнде түс көрдім. Балалар бір бала жаңағы өзі мектеп директорының баласы болған, ол орысша оқыды, екеуміз жақсы доспыз, ол параллельно оқыдық қой, ол орысша бітірді мен қазақша. Ол түсіп қойды бір күн бұрын, конкурс өтті. Түсімде бәріміз ауылда жаңағы Баян жүректің етегінде тұрмыз. Ауылдың балалары күн ыстық ыстықта жатырмын, ыстық. Жаңағы марқұм болып кетті, әскер деген жігіт, әскер шақырады, жүр кеттік, шығайық шыңға деп. Жаңағы оқуға түскен. Сол мен аналар бүйенге түсейік дейді, бүйен деген өзен бізде. Етекте ауылдың қасында өзен бар. Ал ыстықта жатырмын, суға түскім келеді. Тұрдым екі ортада, ана өзенге қарай кетіп қалдым да, ана балаға ілеспедім. Ояндым да түн ішінде, конкурстан бітті деген. Өтпеген екен деп жорыдыңыз? Жорыдым. Өтпеген ағыл шыңға кетіп бірақ ол түскен бала. Оған ілесім... Түсетін едім, е? Түсетін едім. Жақсы. Енді балалар жазушысы деп айтып жатырмыз ғой, содан кейін тауда өскен деп, е? Мысалы, Бердібек Соқпақбаев атамызда дәл солай болған, е? Мысалы, балалар жазушысы тауда өскен. Жалпы ол кісімен қазір кездессеңіз, қандай сұрақ қояр едіңіз? Мен ол кісіні кездессем сұрар едім. Мұрат Батырбаевтың прототипі кім деп. Қазақ балаларын, қазақ спортын тәрбиелеген Бердібек Соқпақбаевтың жекпе-жек. Алғашында 16 жасар чемпион болып шықты. Кейін жекпе-жек. Мен жекпе-жек кезінде оқыдым. Жекпе-жекте Мұрат Батырбаев жаңағы 16 жасында чемпион болады. Әлем чемпионы болады. Кішкене ертегі сияқты әсірелеген ғой. Солдардың қолында ол кісіде шекара бар ғой. Шекарада орыс офицер отставкаға шығады да келіп мектепке жаттықтырушы болады. Бокспен балаларды боксқа үйретеді. Жаңа Мұрат Батырбаев сол. Сол жекпе-жекпен тәрбиеленген қазақтың боксы мен әлі күнге дейін басқа спорттан мықты. Сол кездегі ауылда құмға қап толтырып, құммен күріш соғып өсті бәрі біздің қатарларымыз, біздің алдымыздағылар. Ал мен мысалға айта аламын, әлі бар тірі Жандос Қоқым
бұрын істеген көп болды көрмеген. Жалды Жандос Қоқым, Мақтай Сәпиев, мына Серік Сәпиевтің туысы болып келеді ол алайды. Осы екеуі Америка Құрама Штаттары ол кезде сыр Америкамен араласпайтын. Америка Құрама Штаттарына баруға қорықты ма? Орыстардан бір адам жоқ, екі қазақ барды. Екі қазақ барып жаңа қазір ол кезде профессионал бокс деген жоқ қой бізде. Екі жігітті американдықтар таң қалдырды. Жаңа Бақтай Сәпиевті орыстар өздері де жазды, орыс өздері. Американдықтар хитра умный деп айтты. Сонан кейін екеуі де жеңіл салмақта құлатып естен тандыратын соққылары бар. Нокаутшылар дейді ғой. Таң қалды олар. Кімдер де бар енді ауыр салмақтылар да көрседе ғой кез келген соққысын. Ал мына екеуін жаңағы екі қазақтың баласы сөйтіп таң қалдырды. Ол кезде енді аса көп жазбайды. Қазақты көтермейтін еді ғой өзі. Мен жаңағы Бердібек Соқпақбайдың жекпе-жек деген повесінің жемісі. Жемісі соны сөйтіп тәрбиеленді. Менің алдымдағы ағаларым біздер де оның қызығын мен әскерге барғанда көрдім. Енді бір емес жалпы қазақ балаларын сөйтіп тәрбиелеп отырған жаңағы шығарманың прототипі бар деп ойлайсыз. Сіз өзіңіз жазушы болғаннан кейін ол міндетті түрде жазушы бір жерден алады оны, иә? Енді өмірлік ұстанымыңызды білгім келеді, өмірлік қағидаңызды. Өмірлік ұстаным дегенде біз жаңа айттым ба, әке шешеміз сонда дәстүрлі қазақ салтын мықты ұстанған кісілер болды. Бала кезімізден біреудің ала жібін аттама деген көкейіміз есінде де, ешкім ала жібін аттама. Әкеміздің өзін тірлегенің өзінде де ылғи айналасындағы сөзде де адалдық бірінші кезекте тұрады. Адалдық өтірік айтпау. Әкеміз айтатын, басыңды кессе де өтірік айтушы болма. Істедің бе? Істедім де. Өлмейсің одан. Керісінше сен арың таза болады. Солай тәрбиелендік. Ал өзіңіз қандай әкесіз? Өзімде жаңа шет жағасын айттым ғой енді. Балалар да сүйремедім, жетелемедім. Өз күшіммен өсім жаңағы. Орысша айтқанда самостоятельно дейді ғой, өз бетімен тек бақылап отырамын. Қате болса мынауың болмайды деген сияқты. Ал бірақ тірлігін өзі жасасын деп. Сен мынаған түстеп біреулер балаларына мына оқуды ал деп ондай ештеңе айтқан жоқ. Көрді, жазып та көрді жаңағы ұлым. Үндеген жоқпын. Қойды өзі керек кезде. Қазақтың мақалы бар ғой, жетелеп қосқан тазы түлік алмайды дейді. Рахмет аға, енді соңғы сұрақ. Арманыңыз, жоспарыңыз? Енді жоспар, арман таусылмайды ғой. Жас кеп қалды. Кейін кезде ойлана бастадық. Бұрын аз жазу керек, саз жазу керек деген ұстаным бар еді. Қазір қарасақ құжып келіп қалыпты. Кезең жақындап қалыпты да. Әттең ай деп үлгере алмай қалам ба деген бір не пайда болды да. Қузау. Өзім өзім қузау сап. Жоспар бір мәдениет министрлігіне құдайға шүкір сол жатыр. Былтыр шықты дедім ғой енді. Көнеген түркім бір. Ендігі не біздің батыр бабаларды бітірдік, көнегендерді бітірдік. Енді мына арыстың, алаштың арыстарын әлі танып білген жоқпыз ғой. Бір төрт бесеуін ғана біледі, ал толып жатыр ғой қарасаңыз. Солардың бәрін зерттеп өзім жазып, алаштың арыстары деген кітапты дайындап неге өткізіп қойдым мәдениет министрлігіне. Алла қаласа келер жылдары шығып қалатын болар. Тағы бір кітабым жатыр, үлкендерге арналған прозам көптен шығып қалып еді. Соны былтыр өткізіп қойған, оның қаламақысын алып алдым. Сараптамадан өтті. Енді амандық болса жылдың аяғына дейін шығып қалатын шығар. Сол енді жоспарлар қарап жатқан жоқпыз. Жыбырлап болса да тірлік жасап жатырмыз. Дұрыс аға, аман есен жүре беріңіз, жаза беріңіз. Әрбір жазған шығармаңыз, шығарған кітабыңыз оқырманның қолында тұрсын. Аман болыңыз. Айтқаныңыз есіне. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.
Арасамбай Естеніп 1953 жылы 18 желтоқсанда Құлжа қаласында дүниеге келген. 1956 жылы атамекені Қазақстанға оралады. Қапал ауданы Арасан орта мектебін бітіргеннен кейін ұжымшарда құрылысшы, аудандық газетте корректордың көмекшісі болып жұмыс істейді. 1980 жылы Қазмудың журналистика факультетін бітірген. Қапал аудандық Қапал еңбеккерлер газетінде аудармашы, әдеби қызметкер, бөлім меңгерушісі, жауапты хатшы, жазушы баспасында редактор, аға редактор қызметтерін атқарған. 2002 жылдан Баян Жүрек баспасының директоры.